ресей башысы владимир путин мен президент владимир зеленскийдің тікелей келіссөз өткізуін қалайтын жеткізді бұл туралы рейтер агенттігі хабарлады кулеба сондай ақ наурыздың күні ресей сыртқы істер министрі сергей Лавров пен анталияда дипломатиялық форум шеңберінде кездесетінін растады қос дипломаттың кездесу жайлы уағдаластыққа түркия басшысы режеп тайып ердоғанның президент владимир путинмен наурыздың алтысы күні телефон арқылы сөйлесуі барысында қол жеткізілген біз украина президенті владимир зеленский мен ресей басшысы владимир путин тікелей келіссөз өткіседі деп баяғыдан айтып келеміз себебі бәріміз соң шешімді сол қабылдайтынын білеміз әсіресе қазіргідей жағдайда мұнда жасыратын түгіде жоқ оны барлығы біледі